Ауыл шаруашылығы тамақ өндеу өнеркәсібі қызметкерлері күніне арналған салтанатты жиын өтті. Онда Жамбыл облысының әкімі Ерболы Қарашөкеев ауыл шаруашылығы қызметкерлері мен сала ардагерлерін кәсіби мерекесімен құттықтап, сый-сияпаттарын тапсырды. Ардагерлер мерекесі берекелі жалғасты. Орталық алаңда азық-түлік өнімдерінің жәрмеңкесі мен спорттық ойындар да ұйымдастырылды. Құрметті сала қызметкерлері, sizlerin kazırlı yemekleriniz yel ekonomikasının damoğuna, koğamının əlumetlik turaqtılığının nığayına zor ülesi kosuda. Bərdəriniz bilesizler, ağıl tırgınlarının sanı ülesi bizim oblısımızda 60%'dan asıp otur. Sol sebepten ağıl damoğuna, ağıl şarvaşılığı salıların damoğuna biz ülken zor ülesi, zor kömül bölü otur. Ol cümüs atkarlat, arğırtay, jalgasatın bulat. İsterinizge bereke, denderinizde sağlık, otbasılarınızga amandık dileyimin. Kasibi mereke kutlu olsun. Агроөнеркәсіп кешені ел экономикасының дамуы мен халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуде сүбелі үлес қосып келе жатқан маңызды құрамдас бөлігі. Үкімет ауыл шаруашылығы оның ішіндегі егін және мал шаруашылығымен айналысушыларға барынша қолдау көрсетіп келеді. Биылғы жыл қуаншылық болғанына қарамастан еселі еңбегімен көзге түскен дала еңбеккерлері де жетерлік. Агросала мамандарының төл мерекесіне арналған жиында міне сондай бір қатар жандарға Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі Әлігінің еңбек ардагері медалі, ауыл шаруашылығы саласының үздігі төс белгісі мен облысқа сіңірген еңбегі үшін белгісі министрліктің құрмет грамотасы және облыс әкімінің алғыс хаттары табыс етілді. Негізгі шаруашылық саласы егін шаруашылығы, содан биыл жүгері алқабынан 160-170 центнерден жүгері өнімін алдық. Осымызды бағалап, үкімет тарапынан сый-сияпат көрсетіп отқандарына рахмет. Үздіктер қатарынан табылғандардың бірі Ғабит Найзабеков. Ол көп жылдан бері Мерке ауданындағы Сыпатай Батыр серіктестігінің механизаторы болып еңбек етіп келеді. Мерекеде еңбек еленіп, үздік механизатор атанды. Мерекеге келіп, осы сый-сияпат облыс әкімінің қолынан алып отқанына рахмет айтамын. Осы наградаға бәрімізге жұғысты болсын. Аман болайық, жақсы болайық. Тараз қаласындағы орталық алаңда өткен іс-шарада қала тұрғындары мен қонақтарына ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Мерекелік шара спорттық ойындар мен жамбылдық өнерпаздардың концертіне ұласты. Лаура Әбдіқадырқызы, Асылжан Шымкент, Айқын ақпарат.